Коронавируспен ауырған ел азаматтары оңалтудан тегін өте алады. Ем-шара ақысы медициналық сақтандыру қорының қаражат есебінен төленеді. Оңалтуға жолдаманы әр адам жергілікті емханасынан алады. Өкпе мен тыныс алу жолдарынан бөлек созылмалы ауруларды емдетуге жеке дәрігердің анықтамасы қажет. Індеттен сауыққандарды оңалтатын орталықтың жұмысымен Айнұр Қуатқызы танысып қайтты. Мамандар коронавирус індеті ауыр өткен науқастарға міндетті түрде оңалту шаралары қажет дейді. Ондай ем-домға учаскелік дәрігердің бағыты бойынша бара аласыз. Науқастар өз емханасы немесе жекеменшік клиникалардан аурудан кейін кезеңде тиісті ем-домдарын ала алады. Тіпті шипажайда емделуге де болады. Ол үшін таңдаған орталық медициналық сақтандыру қорымен келісімшарт жасасқан болу керек. Науқас ковидтік жаңағы госпитальден емделіп шыққаннан кейін өздерінің жаңа орналасқан өзінің тіркеліп отырған емханасына арқылы жаңағы өз хабарлама беріп, себебі шыққан науқастың белгілерін шығарылым қағаз арқылы емханаларға хабарлау. Емхана сол арқылы өздері жаңағы науқастармен сөйлесіп, сосын сол арқылы өздерінің жаңағы жолдамасын алып, жаңағы оңалту орталықтарына қарап өздері жата алады. Жекеменшік емдеу мекемелері мен мемлекеттік мекемелер арасында 45 орталықтан оңалту жаңағы орталықтары бар. Соның ішінде 20-сы мынау мемлекеттік, 22-сі мемлекеттік жекеменшік, осының үшеуі республикалық деңгейде жаңағы ковидтің коронавирус инфекциясын ауырғаннан кейін медицина көмектер алады. Бұл 5 жұлдызды қонағы емес, елордадағы жекеменшік оңалту орталығы. Мұнда шипажайлық ем шаралар жасалады. Оларда да мемлекеттік тапсырыс бар. Яғни, ковидпен ауыр түрде ауырып жазылған науқастың толық сауығып кетуіне бар мүмкіндік жасалған. COVID-19-мен ауырған пациенттер реабилитацияға жатуға келеді. Порталмен медициналық әлеуметтік сақтандыру қоры арқылы лечениеге емделуге келеді. Осы күнге дейін, осы жылдың басынан күндізгі екі этаптық ем бар. Емнің екінші этабы ол күндізгі стационар. 200-ден аса ковидпен ауырған кісілерді, пациенттерді, науқастарды емдеп шығардық. Коронавируспен ауырған пациенттердің көбінесе өзі созылмалы аурулары асқынады. Сол асқынған ауруларды бізде комплексный лечение жасаймыз. Бұл орталыққа Нұрсұлтан мен Қатар еліміздің әр түкпірінен емделушілер келеді. Олар үшін мұнда өкпе мен тыныс алу жолдарын қалыпқа келтіретін ем түрлері медициналық сақтандыру қоры арқылы тегін жүргізіледі. Пошла на участок терапевту. Мен коронавирус індетін ауыр өткердім, сондықтан оңалту шарасы қажет болды. Жергілікті емханадағы дәрігеріме барып, жолдама арқылы порталға тіркелдім. Үш күннен кейін осы орталыққа жолдамамен келіп, ем шара қабылдап жатырмын. Қазір денсаулығым едәуір жақсы. Денсаулық сақтау министрлігінің мәліметінше халықтың 97% өзіне тиесілі ем-домды дәрігердің жолдамасымен тегін алуға құқылы. Оңалту шаралары жергілікті емханаларда да бар. Бізде күндізгі стационар бар, сонда ары қарай қосымша ауруларына байланысты көп жағдайда жаңағы бұл ауру сахарный диабеті бар, артериалды гипертензиясы бар, жүрек қан тамыр ауруларымен ауыратын адамдарды ауыр түрде жүріліп жатқаны бәріне белгілі. Сол ауруына байланысты күндізгі стационарға система укол жаңағы недер алуға жолдама береміз. Диагнозы анықталған жаңағы коронавирустан ауырғаннан кейін келіп тұрғандықтан міндетті түрде біз ол кісіні сондай ақыл кеңес беріп жібереміз оны. Ары қарай денсаулығын нығайту үшін. Ал биыл еліміз бойынша 620-ға жуық ұйым медициналық оңалту қызметін көрсетуге тапсырыс алған. Оның ішінде 10 өңірде орналасқан 16 санаторий де бар. Егер дәрігер медициналық сақтандыру қоры арқылы жасалатын қызметтерді көрсетуден бас тартса, 1406 нөміріне хабарласып арыз шағымдарын жеткізуге мүмкіндік бар. Айнұр Қуатқызы, Ержан Қанапияұлы, хабар 24.